Айдос, ассалому алейкум. Бүгін эфирімізге қош келдің. Бізді шақырғанымызға келіп отырғаныңа өте қуаныштымыз. Бүгін енді көп созбай, әдептен озбай, сұхбатымызды жылдан бастасақ деген ниет бар. Кәсіпқой бокстың қыр-сыры туралы, осы кәсіпқой боксқа келіп жатқан жастарымыз жайлы, одан да өзге сұрақтар қойып өзіңмен әңгіме өрбітсек деп отырмыз. Мына енді алғашқы сұрағымыз, өз ортада тұрған белбеулер туралы болмақ, чемпиондық белбеулер туралы. Көп оқырмандарымыз өзіңде чемпиондық атақ барын, Азия, әлемдік, құрлықтық, континенттік белбеулер барын біледі, бірақ нақты қандай белбеулер екенін өзіңізден естісе деген ниет. Таныстыра кетсеңіз өзіңіз мына белбеулерді. Алдымен. Уағалейкум ассалям, біріншіден шақырғандарыңызға рахмет. Енді белбеулеріміз Аллаға шүкір, әлемде негізі ең жаңағындай официальный деп айтайық, төрт белбеу бар. WBA, WBO, WBC және IBF деген. Сол төрт белбеудің бұл жерде үш версиясы бойынша жаңа құрлықаралық, азиялық жаңағындай әлемдік белбеулер бар. Тұңғыш белбеуімді таныстыра кетсем, бұл WBA версиясы бойынша Азия чемпионы атандым 2018 жылы. WBA міне, мынау тұрған міне, бұл WBA Азия жаңағы основной поясының біреуісі. Одан кейінгі алған поясым бұл WBC Азия. Одан кейінгі пояс WBO Global. Ал төртінші поясым осы 2019 жылы Алматы қаласында басты жекпе-жекте Алматы аренада осында WBA International поясын жеңіп алған болатын. Мына үш белбеуді қазіргі уақытта қорғап жүрмін. Рейтингте осы үш версия бойынша топ 15-темін, Аллаға шүкір. Ең алғашқы топ 15-ке WBO Global поясын ұтып, сол версиядан топ 15-ке кірген болатын. Бұл енді версиялардың құндылығы сол, әлем чемпионы деп, мысалы біз айтып атамыз ғой, Азия чемпионы деп. Бұл осы версиялардан жеңген боксшыларды біз енді толық қанды жаңағы официальный әлем чемпионы деп айта аламыз. Бұл белбеулер негізгі әлем чемпионына алып баратын жол іспетті дейсіз ғой. Мысалы үшін Геннадий Головкин тұңғыш мына WBA версиясы бойынша әлем чемпионы атанған болатын. Ол енді бұл WBA версиясының тарихына кішкене тоқтала кетсем, бұл версия тұңғыш осы бүкіл жаңа айтып кеткен төрт поястың ішіндегі ең тұңғышы, ең көнесі деп айтсам болады, осы WBA версиясы. Бұл версия енді өте мықты версиялардың бірі. Қазіргі уақытта осы 2020 жылы бұл версияның 100 жылдық мерейтойы аталып өтпек. Енді Алла қаласа осы версия бойынша, осы версиялар бойынша деп айтайын, әлем чемпионы болып, жаңағы абсолюттік әлем чемпионы болу Алла қаласа жоспарымыз. Иә, сол жоспарлардың орындалуына барша қазақ халқы тілектес. Қазір енді тікелей эфирде болғандықтан YouTube арнасында біздің оқырмандар сұрақ қойса болады. Айдос Ербосынұлына өздеріңіздің көкейлеріңізде жүрген сұрақтар болса, YouTube-та, чатта жазсаңыздар, біз осыда ең танымал сұрақтарды, маңызды сұрақтарды, қызықты сұрақтарды оқитын боламыз. Ал енді өзіміз дайындаған сұрақтармен жалғай берсек, жаңа осы чемпиондық белбеулер туралы айттық. Оның алдында енді өзіңіздің промоутерлік компанияңыз туралы айта кетсеңіз, қазіргі жалпы жекпе-жектеріңізді кім ұйымдастырады, қарсыластарды қалай табасыз, жалпы мынау үлкен негізгі чемпиондық жекпе-жек белбеулердің ұйымдары міндетті қарсыластар белгілейді. Бұл белбеулерде сондай қарсыластар белгілей ме деген секілді сауалдарға жауап берсеңіз. Өте орынды сұрақ. Алдымен промоутерлік компания. Бірінші кезекте, әрине, осы промоутерлік компаниямыз айтайын деп отқам. Өзімде енді осы промоутерлік компанияма бірінші кезекте үлкен алғыс айтқым келеді. Осындай белбеулерді алуыма жаңағындай жағдай жасап, қолдау көрсетіп барынша мүмкіндік берген. Өйткені адам баласы өзі, жалғыз өзі, жалғыздың шаңы шықпайсыз дейді ғой қазақ. Жалғыз өзі ешқандай жетістікке жете алмайды. Енді сол кісілердің қолдауының себебімен міне осындай
бүгінгі күнде топ 15-ке 3 версиядан кіріп отырмыз, Аллаға шүкір. Енді промоутерлік компаниямыз жалпы тұңғыш боксшыларының бірімін. Біз өзіміз осы промоутерлік компанияда өз 2 боксшы бармыз. Қазіргі уақытта Нұрсұлтан Жаңабаев бауырым бар, және мен екеумізді қазір былайша айтқанда әлемдік аренаға дайындап жатыр. Енді Құдай қаласа, жаңында енді Геннадий ағамыз сияқты бізді де сол кісінің ізбасары қып, енді солай айтайын, енді ізбасары қып жаңа қазақтың, өйткені Геннадий ағамыз жалпы қазақтың кім екенін танытып кетті ғой бокспен. Сол кісі сияқты біздің Қазақстан танытатын, әлемге, әлемдік аренаға танытатын боксшы ретінде бізді дайындап жатыр. Енді ол кісілердің жайлы ешқандай жаман пікір, ондай нәрсе айта алмаймыз, тек қана алғыс, рахмет. Енді алдағы уақытта осы промоутерлік компаниямен биік белестерді бағындырамыз деген үміт, иншалла. Қарсыласты кімдер табады? Қарсыласты сол промоутерлік компанияларымызбен мына пойыстардың жаңағы нелері болады, өздері организациялары болады. Олар ұйымдарымен бірге жаңағыдай ақылдаса отырып қарсыластарды таңдайды. Өйткені мысалы біздің промоушнда Қалихан деген жаңағы біздің промоутерымыз бар, тоже ол жігіт өзі көбінесе сол матчмейкерлік жағымен айналысады, қарсылас бізге іздеп қарастырып жаңа, и ол қарсыластарды жаңағы организациялардың нелеріне жібереді, жаңағы организаторларына жібереді осы пойыстардың. Олар тек қана рұқсат берген жағдайда қана біз сол қарсыластарды алып, сол қарсыластармен жұдырықтасамыз. Көбінесе біз жаңағы топтың ішіндегі боксшылармен жұдырықтасамыз қазіргі уақытта. Өйткені ол организациялар жаңағы поражениесі көп, немесе жаңағы рейтингте төмен тұрған қарсыластарға боксасуға рұқсат бермейді. Жаңа топ деп айтып отырсың, жалпы рейтинг деп айтып қалдың. Промоутерлік компаниялар, сіздер қандай рейтингке қарайсыздар? Қай рейтингке сенесіздер? Топ деп қай рейтингті айтып тұрсыз? Топ дегеніміз міне мынау әр пойыстың, мысалы үшін менің салмағымда әлемде 1300-1400-ге жуық боксшы бар бүкіл әлем бойынша. Соның ішіндегі ең үздік топ 15 дегені болады. Ол топ 15-ке кіруге көп деген боксшылар былайша айтқанда армандайды, соған таласады кіру үшін. Енді Аллаға шүкір қазір міне айтып отырмын ғой, мына 2 версия бойынша, бұның алдында да топ 15-те болғанмын, қазір мына версия бойынша 2-ші орында тұрмын WBA бойынша бүкіл әлемде. Одан кейін мына WBO бойынша 8-ші орында, мына WBC-ді 4 рет, 5 рет қорғадым ғой деймін осы Азия чемпионы пойысын. Соның қорғағанының есебімен Азия чемпионы пойысымен де мені қазір осы соңғы жекпе-жегімнен кейін топ 15-ке кіргізу керек. Енді WBC-дің жаңағы нелері, организаторлар солай бізге уәде берді. Алла қаласа енді солай үміттенеміз, кіреміз деп. Сонда сіздер әр ұйымның өзінің жеке рейтингтеріне қарайсыздар. Боксрек секілді басқа рейтингтерге қарамайсыздар? Біз боксрекке қарамаймыз, өйткені боксрекке көбінесе біз қарсылас таңдау несінде ғана қараймыз. И көп жағдайда ол боксректің жаңағындай рейтингтері шынайылықпен жанаспайды, шыны керек. Шындықпен жанаса бермейді, өйткені ондай көп нелері бар, минустары бар қарап отырсаңыз рейтингтерінде. Сондықтан әр ұйым дейсіз ғой. Иә. Енді тағы кезекті сұрағымызға беретін болсақ, енді осы кәсіпқой боксқа, әуесқой бокстан келдіңіз. Ең алғашқы жекпе-жегіңіз есіңізде ме? Кіммен жұдырықтасыз? Әрине, ең алғашқы жекпе-жегім Украина елінде, Львов деген қалада өткен. Қарсыласым белорусиялық болды, Андрей Долгожит деген. Енді бірінші жекпе-жег ол әрине не ғой, есте қаларлық қой. Қатты жаңағы уайымдап, жаңағы дайындалдық қой. Енді кәсіпқой бокс деген, әуесқой бокста жүрген кезде бізге кәсіпқой бокс деген ол бір өте қиын болып көрінетін. Сондықтан тыңғылықты 2 ай бойы жаңағы дайындық өткізіп, содан кейін жаңағы кішкене жекпе-жекке шығарда, енді бұрынғыдай майканы шешіп боксасып көрмегенбіз, кішкене жекпе-жектің алдында ерекше настрой болды. Бірақ рингке шығып жаңағы қарсыласымды соққының астына алып, бірінші раундта нокаутпен жеңдім. Соған өзім бір жағынан таң қалып, жаңағы Аллаға шүкір әйтеуір еңбегімнің жемісі ғой деп қуанғаным бар, сол есімде. Кәсіпқой бокс деген жалпы енді қолымыздан келеді екен ғой деген не ғой, енді басындағы қарсыластар әрине не болады ғой, кішкене қатты мықты болмайды ғой ондай. Басында енді
алдағы уақытта енді қазіргі уақытта мысалы қарсыластар өте жоғары деңгейде деп айтуға да болады, өйткені қазіргі мына рейтингтің жаңағы айтып кеткендей организаторлары әлсіз қарсыласқа рұқсат бере бермейді. Иә, осы қарсыластар туралы қазақ кәсіпқой боксшыларына келген кезде көп пікірлер айтылады. Мысалы, спорт сарапшылар болсын, жаяу әуесқой мамандар болсын, интернетте отырғандар болсын, негізі кез келген жеңіс сол енді оңайлықпен келмейді. Оның артында теккен, төккен тер, қаншама елдің сенімінің өз үлкен жауапкершілік. Өзің жайлы да мысалы айдос бір ауырлау жеңіске жетеді, қарсыластарына қарсы бірден ұрып құлатып тастамайды деген секілді пікірлерді айтылып жүр, жазылып жүр. Жалпы өзің қалай ойлайсың? Әр жекпе-жек осыған дейін 13 жекпе-жек өткіздің. Жекпе-жек сайын қарсыластарың деңгейі өсіп келе ме? Әлде өзің осалдық танытып жүрсің бе? Әрине, жаңағы айтып кеткенде, бұның алдында да жаңа айтып кеттің ғой, сол сұрақты қойып отырсыз тура. Жалпы қарсыластар мынау енді организаторлар рұқсат бермейді деп отырмын ғой, әр поистың нелері. Сондықтан біз жаңағы кәсіпқой боксты жаңадан бастаған кезде бұндай ешқандай топта болмадық. Ол кезде жаңағы промоутерларымыз бізге кішкене кәсіпқой боксқа үйренсін деп алғашқы мысалы 1-2-3-4-5 мысалы жекпе-жек бәлкім сондай қарсыластар береді. Енді ондай қарсыласты әрине біз енді әуесқой бокста қаншама жыл жүрдік, қаншама жыл тер төктік, әртүрлі жаңағы халықаралық жарыстар көрдік. Сондықтан бізге ол қатты бір қиындық тудырмайды, нокаутпен жеңіп жүрдік. Енді қарсылас өскен сайын, рейтинг өскен сайын қарсыластардың күшейетін ол онан да анық ол, мысалы айтпасам да түсінікті нәрсе ғой. Енді адам баласы мысалы бүйтіп жүре беруіне болады да, әлсіз қарсыластарды ұрып рекорд істеп алуға болады, 30-0 деген сияқты, мысалы. Бірақ ол ешкімге пайда бермейді, ешкімге өзіне де пайда бермейді, ол рекордқа да мынандай рейтингке де ілінбейді да. Сондықтан неғұрлым мықты қарсыластар тұрған сайын сенің рейтингің де тез өседі. Ал жаңағы осалдық танытып жатсың ба деген сөзіңізге жауабым болса, жоқ, аллаға шүкір қазір соңғы жекпе-жегімді мына нокаутпен аяқтадым. Жақсы, былай шүкір. Әрине, алғашқы жаңағы мысалынау 11-12 жекпе-жектерімді айта кетсем, ол жекпе-жекте қарсыластарым өте тәжірибелі қарсыластар болды. Ол қарсыластармен жаңағыдай рисковать етіп ашық айқасқа кетсең, өзіңде мысалы аяқ асты опық жеп қалуы мүмкін да. Қазақ айтады ғой, білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады деп. Бұл жерде де ақылмен, айламен қарсыласты жеңеміз. Ол басты мақсат нокаут емес. Әрине, нокауттың соңынан қусаң, өзіңде нокаутқа түсіп қалуы мүмкін. Ол ғажап емес. Сондықтан, если ондай мүмкіндік болып жатса, қолдан келсе, мысалы осы соңғы жекпе-жегімдегі, онда ол мүмкіндікті біз жібермеуге тырысамыз. Иә, осы соңғы жекпе-жегі деп отырсың, енді мен ең кейінгі жекпе-жегі деп айтайын, мысалы. Соңғысы болмасын. Желтоқсанда өткізді, Ресейдің Краснояр қаласында венесуэлалық боксшы Омар Гарсиямен. Осы жекпе-жек туралы сәл кеңірек айтып кетсең, жалпы осы жекпе-жектегі өзің бапкерің дайындаған тактика болады, соны сол үдеден шыға алдың ба? Өз сол шаршалаңда жұдырықтасқан кезде сол жекпе-жекте көңілің толды ма өз жұмысыңа рингте? Иә, аллаға шүкір, осы соңғы жекпе-жекте жалпы әр жекпе-жекте де көңілім толады негізі. Бірақ енді білім инемен құдық қазғандай дейді ғой. Сондықтан біз әр жекпе-жек сайын әр жекпе-жектен бір білім аламыз, үйренеміз, қателігіміз болады. Сол қателігімізді келесі жекпе-жекте қайталамауға тырысамыз. Сондай бұл жекпе-жекте өзімнің көп жаңағы комбинацияларым, соққыларым көңілімнен шықты. Әрине, көңілімнен шықпаған жерлер де бар, ол қателіктер. Оларды біз енді қарап, жаңағы бапкерімізбен ақылдасып, алдағы уақытта келесі жекпе-жектерде қайталамауға тырысамыз және сол қателіктермен жаңағы жаттығу барысында жұмыс жасаймыз. Енді жаңағы бапкерлерге айта кетсек, бапкерлеріміз Қанат Орақбаев деген жалпы өзімнің бапкерім, осы Қазақстандағы менің, сол кісімен бірге дайындалып және Москва қаласында бізге россиялық жаңағы бапкер көмектесті, Али Пидуриев деген кісі. Сол кісімен бірге жаңағы екі бапкерімнің жаңағы үйреткенімен
бірге, әйтеуір жақсы нәтиже көрсеттім деп ойлаймын. Өзім осы жекпе-жегім көңілімнен жақсы толыққанды шықты деп айтсам болады. Рахмет. Мына ара арасында оқырмандардан келген сұрақтарды да оқып өтсек деп отырмын. Ғани Мұратбаев есімді көрерменіміз жазған екен. Ассалаумағалейкум Айдос бауырым. Қай салмақта өзіңізді ыңғайлы сезінесіз дейді. Қазір енді супер орта салмақта жұдырықтасып жүрсіз ғой. Жалпы осы салмақ өзіңе ыңғайлы ма, жайлы ма? Жекпе-жек алдында қанша салмақ қоясың? Болашақта басқа салмаққа ауысу ойда бар ма деген секілді. Бұл менде де бар сұрақ еді, оқырманымыздан да келіп отыр көрерменімізден. Иә, Аллаға шүкір, өзіме ыңғайлы, өте комфортно деп айтсам болады. Салмақ енді біраз қуамыз, жасырын емес, 10 килограммға дейін қуамын салмақ. Былай енді, бірақ ол бір қиындық қатты туғызады деп айта алмаймын, 10 килограмм қу. Біз енді кәсіпқой боксшы болғандықтан әр нәрсеге жаңағы кәсіби қараймыз. Кәсіби қарап, оны жаңағы 2 ай бұрын бастап салмақ қууды, жай мен диетаға отырып, былайша айтқанда қатты әлсіремейміз, керекті жаңағы витаминдерімізді неміз жаңағы ішіп жүріп салмағымызды солай түсіреміз. Енді келешекте былай айтып қалдық, жалпы енді салмақ тастай алмай жүргендер көп қой, жалпы ортамызда болсын, арамызда болсын, көрермендер арасында болсын. Енді біз спортшы емеспіз, салмақ тастау суды көп ішу керек, жаңағы ұн қосылған тағамдарды, мысалы үшін нан сияқты сондай тағамдарды азайту керек. Сол кезде салмағың тезірек түсе бастайды, және оған сен күнделікті жаттығуды қосатын болсаң, тым болмаса бір жарты сағат күніне жүгіріп жүретін болсаң, онда салмағың сенің бір ай көлемінде енді бір 5 килограммға дейін түсіп кету ғажап емес. Енді ол әр адамның, әр адам индивид дейді, сосын ол метаболизм әр адамның әртүрлі, ол салмақтың түсетіні анық, бірақ біреуде ол 10 килограмм түсуі мүмкін, біреуде 2 килограмм түсуі мүмкін. Әрқалай дейсің. Әрқалай, иә. А енді кәсіпқой боксқа қайта оралсақ, салмақ қуу жаңағы тастауға кетіп қалдық қой. Жалпы 2019 жыл өзің үшін бір табысты сәтті өтті деп ойлаймын мен өзіме. Өткен жылға өкпе жоқ, келер жылдан үміт көп дейді ғой. Иә. Сол енді WBA рейтингінде екінші орынға көтерілдің. Енді осы супер орта салмақта ғой барлығы. Жаңа өзің де айтып отырсың, осы салмақтан бір көгерсем деп. Енді осы салмақта бірінші орында тұрған өзіңнен алдын гайаналық боксшы екен, аты Ленокс Аллен деген. Ол туралы білесің бе? Жалпы осы салмақта кімдермен жұдырықтасқың келеді? Үш боксшының есімін атап бере аласың? Иә, иә. Ленокс Аллен де жалпы былай білем, америкалық боксшы. Бұның алдында ол меніңше ода бір пояс болған сияқты, голд пояс болған сияқты, ол қорғамаған ба, бәлкім ол төмен түсіпті, наоборот. Енді жалпы жұдырықтасқым келетін боксшылар өте көп. Оның тізімін қазір айтсам енді халыққа бір жағынан енді күлкілі деп отыр, өйткені мен қазір рейтингім оған сай емес қой. Енді былайша айтқанда арман қылып айтсақ болады. Ең бірінші кезекте, конечно, мақсат ретінде бәріне жасырын емес, Канеломен шыққым келеді. Канеломен шығып сол бір қазаққа бір жеңіс сыйлағым келеді, бір арманым деп айтсам болады. Сол арманыммен халқыммен бөлісіп қояйын. Бірақ енді ол ұлы жаратушымыз Алла Тағаланың қолында, кездесеміз бе кездеспейміз бе, егер кездесіп жатсақ, мен бар күш қуатымды, бар жігерімді салып сол кеткен есені, елімізден кеткен есені қайтарсам деген бір арманым бар. Ал енді одан кейін Калум Смит деген супер чемпион бар, осы мына біздің WBA версиясы бойынша, және де IBF версиясы бойынша Калеб Плант деген боксшы бар. Чемпиондардың жалпы осы версиялар бойынша чемпиондардың баршасымен жұдырықтасқым келеді, ол бір үш боксшыны ғана айтып қоймай. Сондықтан, иә, иә. Чемпион, мен маған осы версиялар бойынша бүкіл чемпиондық белбеулер керек болып тұр дәл қазіргі уақытта. Сондықтан мен кез келгенмен шығуға дайынмын, және ол менің мақсатым, Алла қаласа. Е, бұйырса дейміз. Енді промоутерлік компания туралы бір сұраққа оралсақ, басқа бір промоутерлік компаниялардан, ақштан болмаса өзге мемлекеттерден ұсыныс түсетін болса, қалай қабылдайсың? Бұл енді промоутерлік компания шешімі, жәлде жоғалды өздерің келісімшартты өзің шешетінде пункт бар ма дегендей? Жоқ, ондай пункт жоқ. Бірақ көбінесе промоутерларда бұл жағынан басымдылық бар. Олар мысалы мені сатып жіберуіне болады, если менімен келісе отырып. Енді ол
промоутерлык жаңа контракт жайлы көп козгамай коёк. Биздин энди ол өзүбүздүн жасырын нерсе деп айтсам да болот, былайча айтканда. Биздин жаңагы көп нерселерди айтуубузга болмайт да ол жагынан. Ол вэде болгон. Ол вэде. Вэде бол вэде. Сондуктан жалпы бирок алар алдагы убакытта мисалы америкалык атакты промоутерлык компаниялар менен биригип, биригей жумуш иштеүү ол мүмкүн. Өйткени Америкадагы мисалы өзүңдү таануу үчүн өзүңдүн жаңагы промоутерлар да өзүнүн промоутерлык компаниясын таануу үчүн, бизди боксчуларды таануу үчүн сондай жаңагы белгилүү атакты көп жылдан мурунку кезден бери жумуш иштеп келаткан промоутерлык компаниялар менен биригей жумуш иштегени ол энди дурус сурак чечим деп ойлойм жана абзалы сол. Энди ондай ой жалпы бар. Энди алдагы убакытта ол энди белгилүү болот. Бизге де байланыштуу ол энди биздин промоутерларга да байланыштуу. Жекпе-жектерге де катышты дейсиз. Иә, жекпе-жек биз үткөнү бизге жагдай жасап, жана карсыластарды, мыкты карсыластарды берип атыр. Биз энди өзүбүз осалдык танытпай сол карсыластарды жеңе билсек ар дайым. Онда Алла кааласа бийик белестер алыс эмес деп ойлойм. Мына энди ар бир жекпе-жекке тыңгылыкты дайындаласың. Жалпы сурайын деген кайда өткөзөсүң көбүнө дайындыкты? Ауылда ма, болмаса башка бир мемлекетке барып дайындаласыңдар ма? Мисалы белгилүү Сиднейге жекпе-жек өткөздүң, кийинки жекпе-жегиң алдында оган кайда дайындалдың деген секілді, ол жердің климатына бейімделу болмаса қарсылас зерттеу бар дегендей, осы туралы толығырақ айта кетсең, дайындықты қалай өткізесің? Дайындық енді көбінесе жаңағындай, если несі ұзақ болатын болса, мысалы ақшта болатын болса, немесе жаңағындай алыс-алыс елдерде болатын болса, уақыт пен айырмашылық көп болатын болса, онда сол елге барып, сол елде дайындалу біз үшін дұрысырақ. Солай амалдаймыз, соған әрекет қыламыз көбінесе. Мысалы, Алматыда өткен жекпе-жегіме мен дайындықты Англия елінде, Лондонда өткіздім. Ол жақта спарринг партнерлар жақсырақ, көбірек, былайша айтқанда Америка сияқты ол жақта. Ал Австралияда өткен жекпе-жегіме біз негізі бір жарым, бір ай бұрын кетуіміз керек болған, бірақ визаны ол жаққа Австралия еліне алу өте қиын екен. Сондықтан бізге тек қана жекпе-жекке бір аптаға қалғанда ғана берді визаны. И біз осы Алматы қаласында дайындалуымызға тура келді. Алматы қаласында да жақсы дайындалып бардық. Енді ол жекпе-жектің жаңағындай результатынан да көруге болады. Аллаға шүкір. Өзбек елінен спарринг партнерлар шақырдық, жаңағы жақсы Өзбекстан чемпиондарын, чемпион азиялар келіп бізге жаңағы көмектесті өзбек боксшылары. Енді қазіргі уақытта өзбек боксшылары да өздері әлемдік аренада жақсы танытып жүрген боксшылар ғой. Сондықтан елде де мысалы өз еліңде дайындалып та жақсы результат көрсетуіңе болады. Егер спарринг қарсыластарың жаңағы жақсы болатын болса, бапкерің дұрыс жақсы болатын болса, онда бәрі де мүмкін. Мысалы сол Австралиядағы жекпе-жегіме мен дайындықты тауда бастадым. Мысалы арасында ауылда да жаңағы жайлауда да тренировка істеген кездерім болды. Оның да бір пайдасы бар деп ойлаймын мен. Иә, пайдасы зор деп ойлаймын. Енді осы тұста тағы бір сұрақ, спарринг қарсыластары туралы айтып кеттің. Но спарринг қарсыластары табу оңай емес негізі. Жаңа өзбектер бар деп отырсың. Енді спарринг өткізген кезде бір қиын соққан кездер болды ма дегендей, мысалы Энтони Джошуа Энди Руиспен жолықтаса бірінші жекпе-жегінде жеңіліп қалды ғой. Сол кезде мына бақта, әлемдік бақта спарринг кезінде қатты соққы қалыпты, болмаса қарсыласынан жеңіліп қалыпты, сол психологиялық соққы болған екен, содан кейін ұтылып қалды деген секілді соғыстар тарады. Енді ол қаншалықты шындыққа жанасымды екенін біз де біле бермейміз ғой. Сондықтан енді өзің жекпе-жек алдында спарринг қарсыласыңа есе жіберген кездер болды ма? Енді ол енді бір ресми не емес қой, жекпе-жек емес қой, бірақ енді өзің көңіліңде ол жерде сен жеңіліп қалдың деп ешкім айтпайды да, просто өзің көңіліңде сондай бір сезімде болған сәттер болды. Мен ол нәрсе өте көп болады деп айтсам болады. Өйткені спаррингтерде енді сен ол жарыстағыдай қатты настрой ұстамайсың ол спаррингке. Енді жарақат алмауға тырысасың, иә, кішкене жарысқа жақын спаррингтер болса кішкене қашқалақтап сөйтіп жүріп, әйтеуір жаңағы раундтарды өткізіп алуға тырысасың да. Өйткені саған сол сезу керек. Ал қарсыластарға есе жібердің деп енді ол жерде біз оны есептемейміз. Өйткені
мысалы үшін мен 10 раунд спарринг өткізетін болсам, қазіргі жекпе-жектерім 10 раундтық болып жүр ғой. 10 раундтың ішінде мен 3 қарсылас ауыстырамын, 2 қарсылас ауыстырамын. Мысалы, 5 раунд біреумен істеймін де, 5 раундтан кейін шаршамаған свежий кіреді, былайша айтқанда. Сол кіріп, енді ол мен әрине қиынырақ болады, сен анамен 5 раунд арпалысып, тағы шаршамаған боксмен тағы жалғастырасың спаррингті. Сол сияқты кейде 3 раунд 3 қарсыласты ауыстыратын кездер болады. Сондықтан ондай мәселені қатты ойламаймыз, бірақ жаңағы спарринг барысында сол бізге бір жекпе-жекке, алдағы жекпе-жекке бір енді дайындық қой бұл да. Жаңағы бір соққылар өткізіп жатсақ, сол соққылардың несін келесі спаррингте қайталамауға тырысамыз. Жаңағы видеоға түсіріп, видеодан қарап жаңағы анализ жасаймыз. Бірақ көбінесе көңілім толмайтын кездер көп болады спарринг жасағаннан кейін. Бірақ ол жақсы қасиет деп білем өзім, өйткені адам әрдайым көңілі толып, бәрі жақсы, комфортына өзін сезіне берсе, ол да бір алдағы жекпе-жекке жақсылық алып келмейді деген ойдамын. Бұл туралы жақсы жауап алды деп ойлаймын, көрермендер де, мен де өзімді жақсы жауап алдым деп отырмын. Енді осы жаңа Головкин туралы айта кеттім, мына өзіңде чемпиондық, негізгі чемпиондық белбеулерге апаратын жол шығып тұр, төртеуі тұр дегендей. Болашақта енді осы Головкиннің жолын жалғайтын, жаңа өзің айтқандай ізбасар болатын осы негізгі чемпиондық атақтарға кімдер жақын деп ойлайсың қазақстандық кәсіпқой боксшылар арасынан? Өте жақсы енді, бірақ бір былай қазір айтады ғой қазақ халқы, мынау адамның көңілі бір атым назы ойдан қалады дейді ғой. Мен қазір бөліп жарып ешкімді айтпай ақ қояйын, бірақ қазір рингке шығып еліміздің намысын қорғап жүрген батырларымыздың бәрі нағыз батыр деп 100% айта аламын. Өйткені рингке шығудың өзіндегі, рингке шығар алдындағы адам өзінің сезімін, жаңағы эмоциясын, жеңу нәпсісін сындыру, оның бәрі нағыз батырға ғана лайық нелер, сезімдер, сипаттар. Сондықтан әр қайсынан мен әр боксшыдан үлкен үміт күтем, әр боксшының да үлкен мүмкіндігі бар. Бір шетінен промоутерлік компаниялар да. Оған да байланысты, әрине, енді бұл жерде жаңағы бақ шаба ма, бап шаба ма деген де бар, ол да бар. Бірақ енді айтады ғой, сен бабың да болмасаң, бағың сенің ешқашан шаппайды деп. Неғұрлым енді көбірек еңбек етіп, амал етіп, жаңағы ізденіп адам талпынса, әрине жетістікке жетеді. Аллах тағала айтады ғой, негізі бұл осы жалған дүниеде кәпірдің де тілегін орындайды деп. Сондықтан біз енді мұсылман болғасын, Аллаға біз жақынбыз, тілейміз, еңбек етеміз и Алладан күтеміз, тәуекел етіп. Дұрыс айтасыз, бұлай атап өтпегеніңізде жөн шығар. Жалпы мынау кезінде 20-шы ғасырда көбі Мұхаммед Алидей боксшы болсын деп ұлдарының есімі Мұхаммед Али болмаса Тайсон шықты кейінірек. Тайсон деп мысалы кейбір мықты ауылда жақсы төбелесетін балаға сен Тайсонсың деген секілді лақаптар қойып жүрдік емес пе? Сол сияқты біздің Гена шықты кезінде біз де ойламадық қой, мысалы Тайсон секілді Генаның өзі осынша атақты болады деп. Мысалы қазір қазақстандық жанкүйерлер болсын, Гена секілді мықты боксшы болсын деп тілеп жүреді дегендей. Енді қазақтың әрбір отбасында өзің секілді батыр, Айдос деген батырлар өсе берсін деген тілек бар. Жалпы бала кездегі бокстағы кумирің кім болды? Әрине, сол өзіңіз айтып кеткен, өзіңіз айтып кеткендей жаңағы Мұхаммед Али, Тайсондарды сол алғашқы білген боксшыларымыз сол кісілер болды. Сол кісілерге қарадық, енді бала кезімізде күнімізде армандадық, көрдік. Өзіміздің қазақ елінің ағаларымыз бар, жаңағы Геннадий Головкин ағамыз бар, Бейбіт Шүменов, көп қой енді ағалар. Бұл біздің елдің де боксшыларын қазір айтып бөліп жарғым келмейді, бәрін қарадық. Мысалы Серік Сәпиев ағамыз бар, қазір мен бапкерім болып жүрген Қанат Орақбаев ағамыздың да бокстары өте қатты ұнайтын. Сол кісілердің жекпе-жектерін тамашалап, өзіміз жаңағы жасөспірім кезінде қарап еліктейтінбіз. Жай мысалы залымызға Бақыт Сәрсекбаев ағаларымыз, өзіміз сол Алматы қаласында орталық стадионда дайындалған кездерім болған, спорт мектепте оқып жүрген кезде. Сол кезде қалаға жаңағы осы біздің залымызға әлем чемпионатына, олимпиада чемпионаттарына кетер алдында жаңағы Бақыт Сәрсекбаев келіп жаңағы лап ұрып кететін да бапкерімен. Соған біз қарап, балалармен қызығып
таң қалып отыратынбыз да. Енді қазақ ырымшыл халықпыз ғой, бір рет сол Бақыт Сәрсекбаев ағамыз не жаттығу жасап болып, жаттығудан кейін жаттығуын аяқтап, киімін ауыстырып жатыр екен, сол мен өзім жаңадан тура сол күні өзім жаңадан қолғап сатып алған. Сол қолғабыма барып жаңағы ырымдап енді қолына, оң қолына қол қойдырып алған едім, жаңағы қолын қойдырып. Сол енді сол қолғаппен кейін тура содан кейін жарысқа кеттім мен. Сол жарысқа дәл сол қолғаппен чемпион атанып, и және сол жекпе-жекте бір жарыста өте әдемі нокаут жасадым. Сол тура оң қолмен нокаутқа түсірдім да. Енді ол әрине Аллахтың қалауымен, бірақ енді сода біз жаңағы Бақыт Сәрсекбаев ағам қол қойып берді ғой, чемпион қол қойып берді ғой деген өзіңе жаңағындай бір сезім береді да ол да, рух береді да ол. Ол анық. Сөйтіп сол ағаларымыздың, былайша айтқанда алдымыздағы жоғары нәтиже көрсетіп жүрген ағаларымыздың бәріне қарап біз еліктеп өстік. Әлі де көп қарайтындарым, еліктейтін боксшыларым бар, бірақ жалпы әр адам бағана айтып кеткендей индивид та, әр адамның өзінің былайша айтқанда почеркісі болады. Мысалы біреудің почеркісі біреуге ұқсамайды. Сол сияқты біреудің боксы, сен қанша жерден Тайсон боламын десең де, Али боламын десең де бола алмайсың. Ол Али, мен Айдоспын, мен Айдос болуым керек. Халық мысалы келер жастар маған да қарап, мысалы еліктейтіндер бар шығар бәлкім қазіргі жас боксшылардан. Сол сияқты өзіңнің стиліңді өзің қалыптастыруың керек деп ойлаймын. Оны және дамытуың керек. Өйткені сен мысалы үшін Тайсонға еліктеп, Тайсонның бір өзіңе саған ол соққы саған болмайды да, бірақ сен сол Тайсонға еліктей маған ұнайды деп соны ұратын болсаң, өзіңдегі бар дүниені өшіріп, керісінше сенен шықпайтын нәрсені соған құр уақытыңды нетіп жүруің мүмкін да, амал етіп жүруің мүмкін. Сондықтан өзіңнің жақсы қарулы өтетін соққыларыңды керісінше дамыта беру керексің деп өзім ойым солай. Иә, осы қазір айтып қалдыңыз стиль туралы. Өзім де сол сұрақты ойланып жүрмін. Бірде Айдар Шәрібаев болған кәсіпқой боксшы. Осы кәсіпқой бокста мексикалық бокс стилі, қазақ бокс стилі деген ұғымдар айтылып жүр. Мүмкін басқа да бокс стильдер бар шығар, басқа жақта мүмкін оны естімей жүргеніңіз болар. Бірақ бізде интернетте болмаса теледидарда көп айтылатыны осы екі стиль туралы. Осы екеуінің ара жігін айтып берші. Осы екеуінің айырмашылығы неде? Неге Головкинді мексикалық бокс стиліне жақын сондай деп айтады деген секілді сұрақ қойғанмын. Ол кезде Айдар қалай жауап берген сосын айтайын, сіз бізден бірінші сұрасам деп. Енді Айдар Шәрібаев ағамыз, ол біздің алдымыздағы ағамыз, енді өте жақсы ақылды сұхбат айтқан деп ойлаймын. Өйткені ол өте ақылды боксшы өзі. Жалпы ерекшелік көбіне көзіне адамның көрініп те тұрады деп ойлаймын. Жалпы агрессиялық боксшы екеуде. Екеуде агрессиялық бокс. Қазақ боксы да, мексикалық бокс та, бірақ қазақ боксында көбірек жаңағы ақылға, білімге сүйенетіні анық та, өйткені қарсыласқа алдыға жүріп, өзіне соққы алмай, оған соққы дарыта білу, бірақ әрдайым қарсыласты контрольда ұстап тұру. Бұл қазақ бокс стилі деп ойлаймын. Әрдайым қарсыласты контрольда ұстап, оның соққысын өзіне дарытпай, өз соққысын оған дарыта білу. Бұл біздің қазір Америкада Жәнібек Әлімханұлы бауырымыз да осы қазақ стилі деп жаңағы шығарып жүр ғой енді. Сол стиль былайша айтқанда осы стиль ғой айтып жатқаны. Ол әр қазақ боксшының бойынан табылады, қазақ боксының стилі. Ал мексикалықтарды бір кемісті ондай жасағым келіп тұрған жоқ, өйткені әр ұлт өзін жоғары ұстайды, әр ұлттың өзінің несі мақтанышы бар. Олардың стилі де өте мықты, олардың да жақсы жерлері бар. Мысалы үшін Канело Альваресті қараңыздар, мысалы қазіргі уақытта ең мықты боксшы болып тұр кәсіпқой бокстағы. Бірақ олардың несі жаңағы, олар бірыңғай алдыға жүреді, алдыға жүріп қарсыласты сындырып тастау мақсаты. Жаңа ол жерде біздің қазақтың жаңағы кішкене алдап кетуі несі, ол бізге өте көп пайдасын тигізеді деп ойлаймын. Өйткені соғыс деген бұл айла, кімнің қулығы басым болады, кімнің айласы басым болады, сол жеңіске жетеді. Иә, ол кезде де енді Айдар ағамыздың жауабын айтып кетейін ба? Айтып кетіңіз. Негізі ойларыңыз бір жерден шықты. Айдар Шәрібаевта мексикалық бокс стилі бір кемсіту емес, бірақ бір қарап тұрсаңыз көшетеу үлесіне ұқсайды деген. Олар көбіне жаңағы
реті келіп қалса, ортадағы төреші байқамай қалса, баспен соғып қалуға тырысады. Болмаса, жаңағыдай тек алдыға қарай жұмсау, бірден рухын түсіріп тастауға тырысады қарсыластың деген секілді. Ал қазақ боксы сол ақылмен, оймен, айламен, аяқпен жұмыс істеуге арналған деп сондай ой айтқан. Ал Геннадийді сол тұста, Геннада сол екеуінің де жинақталған бір жиынтығы бар сияқты дейді да, Айдар. Өйткені Гена панчер да, жаңағы ақылмен де оймен жұдырықтасады деген секілді ой айтқан. Дұрыс, дұрыс. Ойларыңыз бір жерден шығып тұр. Енді ары қарай сұрағымызды жалғастырсақ, өзіңіз жайлы мынау әлеуметтік желі арқылы білеміз, домбырада ойнап, саятшылық құрасыз. Осы уақытта ғой бұның барлығы әрине. Жаттығудан бөлек дегендей. Жалпы енді осы боксшы болмасаңыз кім болар едіңіз? Сол жайлы ойлайсыз. Сал сері болар едім деген. Жақсы сал сері болғанда қазір сал сері жетсін секілді. Соңғы сал сері қорықпаңдар, олайын көрмейсіңдер деп па? Енді білмеймін енді ол жағын көп шыны керек ойланбаппын да. Бұрын негізі мен шыны керек бала кезімде бастауыш сыныпта да мен суретті өте жақсы салатын, көп сурет салатын. Әлі күнге дейін сала беретін. Жоқ, қазір салмай кеттім да, бірақ енді бәлкім салсам салатын шығармын. Сол кезде суретші боламын деп армандаған шығармын бәлкім. Одан кейін боксқа 5-ші сыныптан бастап боксқа бардым. Содан бері мен бокста жүрдім, басқа арманым шыны керек болған да жоқ. Осы қалай чемпион болсам, қалай осындай көктуымыз желбіретсем, қалай осындай спорт, абыройлы спортшы болсам деген сондай арманмен, сондай мақсатпен өмір сүріп келем. Мына 17 жыл болды ма, сондай болып қапты уже. Сол уақыттың бәрі сондай арман, сол бір мақсат, бір ой, екі кеменің басын ұстаған суға кетеді демекші. Ол рас айтылған нәрсе негізі. Мен басында анда да мында да мен көкпарға да қызығам, қатты қызығам, саятшылыққа да қатты қызығам, бірақ мен көкпаршы емеспін, мен домбыра тартсам мен әнші емеспін, мен мойындаймын. Мысалы ол әнші болу үшін киноға да бір алдында, киноға да бір эпизодқа түскен жерім бар, бірақ бір киноға түстім деп енді жаңағы сал сері ойбай актер бір нәрсе деп кетуі де мүмкін ғой енді халық, бірақ ондайым жоқ. Никогда мен боксермін, боксшы болып қаламын да. Бокс карьерамда қолғамды бірыңғай шегеге ілгеннен кейін бәлкім мен басқа кәсіппен айналысармын, басқа мемлекеттік қызметпен айналысармын, бәлкім мен бизнеспен айналысармын. Ол енді уақыттың еншісінде. Әлі енді қатты енді ішкі армандарым, ойларым бар. Енді оның бәрімен бөлісе беретін болсам болмайды да ол да. Сондықтан кейде болады ғой, бір нәрсені армандап тұрасың, елдің бәрін айтсаң ол болмай қалуы да мүмкін деген сияқты. Жүзеге асып, сондықтан кейбір нәрселерді сыр ретінде қалдырайық. Құпия болмаса қандай кино қатыстыңыз? Орбұлақ шайқасы деген сериал болды. Сериал қылып көрсетті, кино қылып та көрсетті ғой деймін. Сол сериалға бір таныс ағамыз шақырған жаңағы. Сонымен барып өзім жекпе жекке дайындалып жатқанмын Австралияға. Біраз эпизодтарға шақырып оған қолым тимеді да, жекпе жек болғасын, дайындық болғасын. Анау воскресенье күні бос болдым да, и сол как раз қаланың маңында түсіріпті, осы тау жақта. Тарихи кино ғой, сол бір батырдың рөлінде кішігірім эпизодты сомдадым. Ол енді мен бұрында ойлайтынмын да, енді актерліктің қатты бір қиындығы жоқ шығар, осы біздің спорт жолы қиын деп ойлайтынмын да. Бірақ сол түскеннен кейін өзімнің ойым түбегейлі өзгерді. Әрбір кәсіптің қиындығы бар да өзі. Актерлерді қарап, мысалы оларда үй бетін көрмейді да, мысалы сол жақта жүреді, сол жақта қонады, бір эпизодты бірнеше рет қайталайды, мысалы бірнеше рет жылауға тура келетін жерлері болады. Сондай бір эпизод түскеннің өзінде біз ұзақ бір минуттық эпизод, анау ары кетсеші мен түскен жерім, соны бір сөзімді ан жерде дұрыс айта алмай қайталаған жерлерім болды да. Соған қарап отырсаңыз әрбір істің өз қиындығы бар. Сосын енді жаңа қанша жасқа дейін жұдырықтасуға жоспарыңыз да бар деп сұрақ қойғым келген, бірақ енді оны уақыт көрсетеді, уақыттың еншісінде деп жауап беріп кеттіңіз ау деп ойлап тұрмын. Енді осы шаршы алаңда жұдырықтасып ақ жүрсің, соңғы рет демейін, енді кейінгі рет шаршы алаңнан бөлек көшеде болмаса мейрамда да жұдырықтасып көрің. Иә, енді ондай есіңде ма? Болады ғой енді, бірақ соңғы уақытта ондай нәрсе болмай қойсын деп тілейміз. Көп болған да жоқ ондай шыны керек. Өмірімде енді өзім
Былайша айтканда мен спорт мектебинде окугам. Спорт мектебинде окуган кезде энди ошол кезде жий төбөлөшөтүнбүз спорт мектебинде. Күрөш борецтер менен жанагы боксерлор жий көбүнесе төбөлөшүп туратын, ондой-ондой болуп туратын. Бирок энди ал балалык деп айтса да болот, боз балалык деп айтса да болот. Казыркы убакта энди эсейгенден кийин спорт школанын жанагы спорт мектептин тарбиясын көргөндөн кийин тартибы жалпы көбүнесе спорт мектебин бүтүргөн жигиттер, балдар алар өтө түшүнүктөрү мол болот. Мисалы кез келген бирөө дөрөкү мүнөз көрсөтүп турса да болгон адеми чыгып кетүүдө оң жагын баарын билет да. Сондуктан төбөлөшө берип колуңду ары бери сермей беретин болсоң элдин алдында кадыр кунуң да болмойт да. Мен айдос экем, бирдеме экем, мен боксер экем десең, боксер болсаң ондай понятие болот, боксер болсаң өзүңө боксерсиң да. Ар кимдин да намысы бар го, ал да жооп кайтарат мисалы үчүн. Сондуктан энди төбөлөшүүдөн былайша айтканда кашкалактап жүрөм жийи ондайдан өзүм барынча. Бирок энди ар намысыма тийип жатса казакпыз го, арине ондай нерсе, ондай нерсенин басыбыздан сөз асырмага тырышабыз. Мисалы бир достарыңыз жакта бир жигиттер аңгеме айтып жатыр десе келип барасыз. Энди ондай арине ондой кезде барам достарым үчүн, достарым үчүн барам. Мисалы ол жерде да барган кезде да бет албатты барып ура кетпейсиң го, мисалы барып сурайсың, жагдай түшүнөсүң. Эми жаңы айтып отурмун түшүнүк го биякта. Орусча айтканда по понятиям дейбиз го биз. Сол по понятиям жүрөбүз го. Энди бул такырыпты жооп башка бир такырыпка койсок, бул да үлкен негизи такырып. Спортто допинг деген беле бар. Канчама спортчумуз талды, канчама жүлдөмүздөн айрылып жатырбыз. Жалпы осуган дейин кәсіпқой бокста 13 жекпе-жек өткүздүм. Осы 13 жекпе-жектин баарында допингден өзүң бақылаудан өттүң ба? Канчасында өттүң? Қалай болады өзүң катышкан кәсіпқой бокс кештеринде допинг бақылау қалай болды? Я, мына көбүнесе поисттарды қорғайтын жекпе-жектердин көбүсүндө допингден өтөмүз. Бирок Америкада 6-нчы жекпе-жегимде де поездка төбөлөшкөн жокмун, бирок сол Америкада жугтаскан кезимде эмне допинг контроль болгон. Бирок Аллага шүгүр энди баары дурус. Немиздин баары, анализимиздин баары дурус. Ондай жагынан энди биз спортчу болгондон кийин ондай нерседен жүйөмөйгө тырышабыз го баарынча допинг деген нерсени. Кээде просто карапайым нафтизин деген мисалы үчүн мурунга тамызатын дарылердин өзүнөн допинг чыгып калат дейт да. Энди мен өзүм ондайга кездешпеппин, бирок сөйтип балдардан эстүүм бар. Карапайым мисалы кофеден чыгып калуу мүмкүн дейт да, мисалы көп ичип койсоң. Сол үчүн ал кымыздан. Жок, энди кымыздан чыкпайт, ак го энди ал. Биздин энди казакый допинг го, энди кымыз, шубат дегендер. Казы дейсиз. Казы сол. Энди сол эми допинг тууралуу айтып отурмуз бир. 13'tin barlığında tekserdin mi dopingde? 13'tin Yok, barında barında tekserdin yok. Alğaşkı jekpe-jekter reytingularda köp tekserilmeyt negiz dopingde. Mınday poistlarga töbölesken kezde komünite tekseret. Uje reytingi boy bolgasın bul endi jandai poistlarga töbölesip sen reytingde köterilip atkan boks toptun içinde bolgandan keyin seni mindetti türde tekseret. Sol bastakkı kezde bir doping paydalanıp körsen aramay bolgan jok ba? Jok, ondai bolgan jok. Jaksa rahmet. Endi mınau кээде айтып жатат казакстандык кәсіпқой боксчулар бир әлеуметтік желіде көп отырат болмаса соның орнына әлеуметтік желіде отырғанша жаттығу жасамай ма деген секілді пікірлер бар оны естіп те жүрген шығарсың может мүмкін жалпы өзің әлеуметтік желіде негізі боксшы үшін қазіргі заманда пиар да маңызды өз атына жұмыс жасау таныту деген секілді жалпы өзің күніне қанша уақыт өткізесің әлеуметтік желі уақытыңды Энди жана айтып кеттиңиз го, жалпы тек боксчулар эмес, казыргы коогам, жок, казыргы жалпы коогам интернетке отурган го, полностью, былайша айтканда 80-90% шыгар менимче. Баары казыр бизнесте болсо интернет менен жүрөт, пиарың да жана рекламаң да бир нерсе казыр жанагы карапайым көкпар, жанагы байге бир нерсе болуп атса да хабарландырууду немен жиберет го. Инстаграм көкпар жанагы ошо жер пален пален жерде осындай не өтөт дейт соган жанагы инстаграмдан неден көрүп карапайым мисал да сонун менен ак бара берет да энди бул нерсе өтө коогамга кажет нерсе деп ойлойм бирок энди самадан тыш арине отурган ол болмойт ол энди ун мен гана эмес калктын өздөрү да билет сол отуруп жүргөн адамдардын өздөрү да билет жаңылык мисалы сен негизи отурмайтын болсоң жаңылык билмей каласың мисалы бирок али де бар го мисалы жакын таныстарым достарым бар инстаграмга карамайтын кызыкпайтын жанагы
Бірақ енді біз кәсіпқой бокста жүргеннен кейін, біз енді атымыз шығып жатқаннан кейін бізге бұл нәрсе керек. Біз енді былайша айтқанда халықпен тығыз байланыста болуымыз керек деп ойлаймын. Жаңағы өзіміздің жаттығуларымызды салып тұру, анда-санда демалысымызды салып тұру, бұл халықпен аудиториямен халықпен бұл байланыста, халықтың халыққа берерің ғой былайша айтқанда сенің. Олар сені көріп, мысалы сенің тренировкаларыңды көріп, жаңағы жас боксшылар содан үйренеді, мысалы көріп жаңағы кейбір нәрселерді. Енді оқырмандардан келген бір-екі сұрақты қоя кетсем, Головкин мен Канело арасындағы үшінші жекпе-жек өтеді деп ойлайсыз ба? Кім жеңеді деп? Бәрі енді осы сұраққа шыны керек құлаққа мозоль болған сұрақтардың бірі. Өйткені көп енді боксшы емес адамдармен көп не істейміз ғой, енді сөйлескен кезде енді көп сұрақ қояды да сондай. Біз боксшы болған халыққа қызық қой, ол бізден көп сұрайды. Көп сұрайды да. Енді білмеймін енді ол жағын. Бірақ негізі былай бизнес қой, енді кәсіпқой боксшыда бизнес ретінде қарайды ғой промоутерлар, оларға енді табыс қой. Бизнес точка зрениесінен қарасаң ол үшінші жекпе-жек болатыны анық сияқты да. Өйткені бұл үлкен сауда, үлкен ақша, үлкен ақшалар жүреді ол жерде. И қазір Канелоға мысалы басқа чемпиондармен аты шықпаған әлем чемпиондармен шыққаннан гөрі Геннамен қайта бой өткізген қайта ол әлдеқайда тиімді. Бірақ Геннадий ағамыз да қазір әлем чемпионы, ол қайтып өзінің жаңағы поясын алды. Сондықтан енді алдағы үшінші жекпе-жегінде Геннадий ағамызға енді болып жатса сәттілік тілейміз. Ол кісі үшін енді қазақ, бүкіл дүйім қазақ жұрты балет етеді ғой. Мынау жеңеді, мынау жеңбейді деген секілді. Ондай нәрсені шыны керек айта алмаймын, бірақ алғашқы жекпе-жектерінде де екі жекпе-жегінде де біздің Геннадий ағамыз жеңілген жоқ деп ойлаймын. Енді мысалы Канелода жеңілді деп айтпаймын, Геннадий ағамыз да жеңілген жоқ. Бірінші жекпе-жегінен оны бәрі біледі, тең беріп жүрді. Екінші жекпе-жегінде де Геннадий ағамыздың негізі соққылары анық болды. Көбісі айтады, бірінші жекпе-жегін жеңді, екіншісінен жеңіліп қалып таза деп сөйтіп айтады да. Бірақ жекпе-жекті қайталап көрсеңіздер жақсылап, негізі Геннадий ағамыз жеңілген жоқ. Кемінде тең нәтиже беру керек деп ойлаймын. Бірақ өз ойым екінші жекпе-жегінде де Геннадий ағамыз жеңді деп ойлаймын. Өйткені соққыларын көрсеңіз, енді оның Геннадий ағамыздың соққылары джебтері нық-нық деп жатыр да. Канелоның былай бізде бокста айтады, сөйтіп картина боя дейді да. Картина бояны Канело алып тұр да, енді жаңағындай алдыға жүріп бір картина істеп тұр былайша айтқанда. А бірақ соққылары дәл барып жатқан жоқ та Геннадий ағамызға. Көбінесе енді 10-12 раунд бойы жұдырықтасып бір соққы алмау деген өтірік қой. Бірақ кімнің соққысы мықты, кімдікі нық деп жатыр, кімде бойда контроль мықты, соны төрешілер қарайды ғой негізі көбінесе. А бірақ енді оны түсінікті жағдай ғой, ақшыта болып жатқан соң төрешілердің бүйрегі бұрып тұратыны да анық халыққа. Енді үшінші жекпе-жекте шамамен Головкин қандай да болсын нокаутпен жеңуге тырысу керек дейсіз ғой. Мүмкін төрешілер алдындағы екі жекпе-жек сияқты бұра тартуы да ғажап емес қой. Енді бұл бизнес қой, бұл бизнес. Если бұл жерде қалай болады екен, әрине енді ол қызық қой, бәріне халыққа қызық, маған өзіме де қызық. Мысалы нокаут жасаймын деп не істесең ешқашан нокаут жасай алмайсың да, ол енді өзі аяқ асты келетін нәрсе. Если олай боқпаса ол енді тіпті тамаша болатын еді. Бірақ білмеймін, енді ол алдағы жекпе-жек көрсетеді. Оны қазір ауыз кесіп айтатын нәрсе емес та, өйткені бокс деген бұл болжам жасауға өте андай спорт та, аяқ асты жаңағындай. Мысалы Энтони Джошуаны жаңа айтып жатсыз ғой, сол сияқты жағдай аяқ асты болып қалуы мүмкін. Геннаның өзі де айтады ғой, бокста бір ғана соққы шешіп кетеді. Бір ғана соққы. Мысалы мынандай жекпе-жек болған, Чавес пен Тейлор деген боксшы, енді 90-шы жылдары жұдырықтасқан екеуі. Екеуі де мықты боксшы болған, америкалық Тейлор. Чавес енді бүкіл әлем біледі, легенда ол енді. Мексикалық легенда боксшы. Сол кісі екеуі жұдырықтасқан кезде екеуі сонша бой, 12 раунд бойы Тейлор ұрып жатыр кімді? Чавесті ұрып жатыр. Сонда соңғы бір 30 секунд қалған кезде Чавес ұстайды да Тейлорды. Сонымен жекпе-жек тоқтайды. Құлады, бітті. Бір соққы шешті да, сол жаңа Геннадий ағамыз айтқандай бір соққы шешіп кетті. Бокстың несі қызығы да сол да. Ең соңына дейін күтеді адамдар.
көрерменіңіз болған екен, сіз кімді көбірек қолдайсыз, дейді Хабиб немесе Конор? Ол екеуі де тағы кездесуі мүмкін бе деген секілді. Енді бокстан ережесіз жекпе-жекте сәл ауысқан. Бұл енді ережесіз жекпе-жек ауысқанда сол, бұл да жаңағындай нәрсе ғой. Бизнес точка зрениесінен екеуінің кездесуі керек негізі. Бірақ енді оны нақты айта алмайсың ғой, өйткені олардың промоутерлары бар, несі бар, өздері шешеді ғой енді ол жағын, көреміз. Болса бірақ халыққа қызық деп ойлаймын. Қызық жекпе-жек, мен үшін де қызық бұл. Бірақ енді Хабибке қоямын ғой ставканы, енді әрине Хабибте көбісі көбінесе ставканы көп адамдар сол кісіге қояды ғой. Ставка деген бір енді букмекерге барып ставка деген деген емес. Жалпы мағына. Бәстікпен ондайым жоқ. Жалпы былай өзімнің пікірім де енді Хабиб жеңеді деген ойдамын. Боксшылар өзіне бәс деген ме? Мысалы өзіңіз. Өзіне өзі ма? Иә, өзіне өзі. Ондай білмеймін енді. Тігетіндер бар шығар, мен шыны керек ол нәрсеге өзім қызықпағаннан кейін бәс тігудің қалай болатынын да оны түсінбейді де екенмін негізі, мен білмейді екенмін ол жағын. Бір оқырманымыздан сұрақ келген екен, Алтай Орал деген. Мен боксшы едім дейді, қандай кітап оқуға болады? Боксшы өте көп кітаптар бар, жақсы. Майк Тайсонның кітабы бар, бәрінің атақты боксшылардың автобиографиялары. Иә, барлық кітаптары бар. Сол кітаптарды оқысаңыз өте жақсы, көп өзіңізге керек ақпараттар аласыз. Мен осы қазіргі уақытта Майк Тайсонның кітабын оқып жатырмын. Өте керемет, жаңағындай ашық жазылған көп нәрсе. Аты «Беспощадная истина» деп айтылады. Сол кітапты оқысаңыз пайдасы тигізеді деп ойлаймын. Енді бір екі сұрағымызды қойып эфирімізді де аяқтасақ, мына енді алда 2020 жылы Токио олимпиадасы келе жатыр. Енді әуесқой бокстан іріктеу енді басталады дегендей, бұл енді бокстың олимпиадада қалуының өз қиындау болды дегендей сұрақтар көп болды ғой. Енді осы төрткүл дүние көз тігетін жарыста қазақ боксшыларынан кімдерді чемпион атануы мүмкін деп атап айтар едіңіз? Енді жаңағы қиындау сұрақ, әрине қиындау болғанда бағана бұл сұраққа да жауап айтып кеттім ғой, кәсіпқой боксшыларымыз жайлы біздің сондай жауап та бұл жерде. Ана қазақтың несі көңілі бір атым Назыбайдан қалады демекші. Бұл бөліп жарып айтқым келмейді да. Біздің баратын боксшылардың бәрінің мүмкіндігі бар, бәрінің жаңағы кім көбірек еңбектенеді, кім көбірек жаңағы жақсы настроймен шығады психологиялық тұрғыда, енді соған байланысты да ол. Төрешілер тарапынан да әділетсіздіктер болып тұратыны анық. Мысалы біреудің жеңісін алып қоюы мүмкін, сол сияқты. Енді сәттілік тілеймін, тек қана сәттілік тілеймін баршасына. 8 салмақ болса 8-нен де қазақ алтындасын деген тілегім сондай негізі. Енді ондай әрине бола қоймайды ғой. Мысалы кезінде Пекин олимпиадасында дүйім қазақ жұрты Серік ағамыздан үміт күтті да. Сол кісі 64 килограмм салмақта олимпиада чемпион болады, өйткені ол кісі екі дүркін әлем чемпионы болды, қазақ елінен шыққан. Сондықтан сол кісіге көбісі үміт артты, жаңағыдай ставка тікті да, былайша айтқанда қарапайым сөзбен. Бірақ Серік ағамыз енді настрой дұрыс болмай қалды ма, енді ол кезде есе жіберіп, кейін келесіне Лондонда 4 жылдан кейін олимпиада чемпионы атанып Баркер кубогын иеленді. Ал сол жылы Бақыт Сәрсекбаев ағамыз аяқ астынан алтын алды да, бірақ көп адам ол кісіден үміт күткен жоқ, шыны керек та. Көп адам үміт күткен жоқ. Сол сияқты бұл жерде пәлен боксшы мықты болып жүр, қазір содан үміт күтейік деп айтсаң, ертең басқа боксшы, тіпті ешкім елемеген боксшы жақсы результат беріп кетуі мүмкін. Сондықтан қазақтан әрқашан алтын күтеміз. Иә. Емес бірнешеу деп тілек білдірейін. Алла нәсіп етсін. Енді алда осы келіп өткен шыққан жылы 2020 жыл қандай жоспарларыңыз бар? Қанша жекпе-жек өткізу? Соңғы 2017-ден бері қателеспесем жылына 3 жекпе-жекпен өткізіп келе жатсыз, иә? Биыл қанша жекпе-жек жоспарда бар дегендей? Әрине енді алда күтіп тұрған жекпе-жек қашан болады? Иә, әрине енді көбірек жекпе-жек өткізгім келеді, бірақ мынау жекпе-жектердің маңыздылығынан кейін, мысалы қарсыластары әлсіз болып жатқан жоқ, сондықтан көп жекпе-жек өткізуге былайша айтқанда адам өзінің денсаулығын өзі құрта бастайды да. Мысалы біз жекпе-жектен кейін кішкене емделеміз, сондықтан соған біраз уақыт кетеді. Адам емделмей енді сала беретін болса, бірінші байлық денсаулық дейді ғой. Денсаулығын күтпесең алысқа шаппайсың. Бәйге аттарында адам тұрмақ, бәйге аттарында баптайтын атбегілер жаңағындай оларды күтіп керек жарағын беріп, керегін ішкізіп сөйтіп не істейді ғой, баптайды ғой. Сол үшін бізді де енді промоутерларымыз біздің былайша айтқанда атбегіміз сияқты ғой, бізді де баптап жаңағындай жақсы жарысқа әдемі алып келу ол кісілердің міндеті. Олар соны өздері жақсы түсінеді.
Енді алдағы жылғы да сол төрт жекпе-жек, үш жекпе-жек күтем өзім жалпы. Бұйыру ғана ғой енді Алладан. Алла қаласа енді сол көктем айларына қарай енді Наурыз, сәуір айларына қарай жекпе-жегім, келесі жекпе-жегім болып қалу керек деген үміттеміз Алла қаласа. Өйткені біздің мына поездтарымызға да бір белгілі бір уақыт беріледі. Мысалы үшін бұны 6 ай сайын қорғау керек, біреуісін 3 ай сайын қорғау керек, сондай бір өзінің нелері бар. Ережелері бар. Талаптар бар. Если бір жекпе-жекке дайындалып жатып, бір жарақат алып қойған жағдайда ғана бір рұқсат берулер мүмкін. Кішкене созып күтіп, бір екі ай сол уақыттың ішінде қорғамайтын болсаң, уже мына поездыңды алып қояды, вакантный болады да. Поездыңды алып қойғанда поездың өзі қалады сенде, бірақ сен чемпиондық атағыңды алып қояды да. Сонда енді жас кәсіпқой боксқа жаңа қадам басып келе жатқан боксшыларға бір-екі ағалық ақылыңызды айта кетсеңіз. Енді өзімізде бір пәлендей бір қазір әлемді бағындырмады қой әлі. Сондықтан не айтамын мен? Еңбек ету керек, еңбектену керек, алдан армандау керек, арманға құр армандап қана қоймай, соған амал етіп, Алладан дұға етіп тәуекел ету керек, болды. Басқасы өзі уақыт не дейді ғой жаңағы, уақыт көрсетеді ғой бәрін өзі. Сабыр ету керек, қиындықтар келеді әртүрлі, сол қиындықтарға сабыр етіп сынып қалмау керек. Артынша Алла тағала қасиетті Құранда айтқан сияқты, мына Шарық сүресінде айтады, әрбір қиындықтың соңында бір жеңілдік бар дейді. Сондықтан әрбір қиындықтың соңынан бір жеңілдіктің келетіні хақиқат. Оның дайындық барысында да өзім мысалы дайындық қиын кездер болады да, үш сағаттан мысалы бір жаттығуының өзі үш сағаттан төрт сағаттан болып кететін кездер болады, қиналып кетесің жаңағындай. Бірақ сол кезде өзіңді бұл қиындық мен үшін жеңіл деп өз өзіме не беріп, жаңағындай мотивация беріп, бұның соңында Алла қаласа бір жеңілдік бар деп сөйтіп өз өзімді жақсылыққа, сол ойымды жақсылыққа жеңдіруге тырысамын. Солай сол осы ұстанымды ұстансаңыздар да болады. Сондай да ақыл кеңес айтарым. Жақсы, рахмет сізге. Көп көп уақыт тауып келгеніңізге жақсы бір сұхбат болды деп ойлаймын. Алдағы уақытта да жақсы бір сұхбаттарға, жақсы бір жобаларға шақырып тұрамыз. Қадірлі көрермендер, осымен бүгін бізде қонақта болған белгілі кәсіпқой боксшы, супер орта салмақта 4-1 белбеудің иегері Айдос Ербосынұлы. Өзге де сұрақтарыңыз болса, осы YouTube арнасындағы чатқа жазсаңыздар болады. Болашақта Айдоспен хабарласып, ең маңызды сұрақтардың жауабын білсек болады. Мансабыңызға сәттілік тілейміз. Қазақтың туын биікте көтеріп, әнұранымызды шарықтатып жүре беріңіз. Рахмет. Алла разы болсын.